Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айжықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында 264 миллион денгеге салынған Данғарадай мектепке оқушы тапшы. Қолданысқа осыдан 8 жыл бұрын берілген білім ошағында небәрі 64 бала оқып жатыр. Мұса Шорманұлының 2 жылдық мерейтойына еліміздің әр түкпірінен және шетелден қонақтар жиналды. Баянаул ауданы Тендік ауылында Мұса Шорманұлына салынған кесене салтанаты түрде ашылып, келген қонақтарға арнайы тігілген киіз үйлерде ас берілді. Қарағандылық кәсіпқой боксшы Геннадий Головкин спорттық мансабындағы алғашқы жеңілісіне ұшырады. Лас-Вегаста өткен бокс кешінде мексикалық Сауль Альвареспен кездескен жерлесіміз 12 раундтық жекпе-жекте төрешілердің шешімімен қарсыласына есе жіберді. Қарағанды облысында 264 миллион теңгеге салынған Данғарадай мектепте оқушы тапшы. Матаға ауылындағы жалғыз мектепте басқасын айтпағанда 11-ші сынып атымен жоқ екен. Қолданысқа осыдан 8 жыл бұрын берілген білім ошағында небәрі 64 бала оқып жатыр. Жергілікті билік өкілдері ауылдағы халық саны осыдан 3 жыл бұрын тасқын суы 5 баспананы шайып кеткенде азайғанын айтады. Оқушыларға жармаған мектептің болашағына ата-аналар да алаңдаулы. Қиын болады, сондықтан ауыл болып, халық болып жұмыс жасайды деп отырмын ғой. Мектеп директоры екі сыныптың оқушыларын біріктіріп, білім беруге мәжбүр екенін айтады. Үйткені 8-ші сынып биыл бірақ баламен толыққан, ал мектеп түлектері мұнда мүлдем жоқ екен. Қазір толыққанды түгел сыныптар бар, 11-ші сынып қана жоқ. Үйткені 9-дан кейін көп бала колледжге кетіп қалды дағы, сол себептен 11-ші сынып биыл жоқ. Жергілікті билік өкілдері 400-ге жуық түтіні бар Матақ ауылында халық саны 2015 жылы су тасқынан кейін күрт азайған дейді. Сол кезде тасқын судан үйлері жарамсыз болған бірнеше отбасы елді мекеннен көшіп кеткен екен. Ал ауыл әкімі Данғарадай мектепті ұстау қиынға соғатынын да жасырмайды. Қазіргі таңда енді ол қиындығы бар дегенмен де бірақ оны ұстауға болады. Енді бұдан да жаман жерлер бар ғой. Оқушы санының өсетініне халық бір кісідей сеніп отыр дегенмен күдікте жоқ емес. Үйткен ауылдағы жалғыз мектеп жабылса, 30-дан астам адам жұмыссыз қалып, балалар көрші ауылға қатынап оқуға мәжбүр болады. Ал ең жақын елді мекен 30 шақырым жерде орналасқан. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жанарқа ауданы мен Жезқазған қаласында әлі күнге дейін көмір жетіспей жатыр. Ақтоғай ауданында электр энергиясын сөндіру қаупі бар. Ал кейбір жылыту қазандықтарына жөндеу жұмыстары толық жүргізілмеген. Облыс әкімдігіндегі аппарат жиынында өңірдегі энергетикалық мәселелер және жылу маусымына дайындық жұмыстары қарастырылды. Ақтоғай ауданы Жезқазғандық энергетикамен қамту мекемесімен келісім шарттар толық жүргізбеген. Бүгінде энергошиттерге арес қою қаупі бар. Ақтоғай ауданы энергиямен жабдықтаушы мекемелерімен келіссөз жүргізуде. Осакаровка, Нұра аудандарында да осындай қауіп туындауда. Сондай-ақ Теміртаудағы 2-ші жылу электр орталығы мен ГРЭС 1-де жөндеу жұмыстары кешеуілдеп жатыр. Теміртаудағы 2 жылу электр орталығы жөндеу жұмыстарын уақытынан қалып жатыр. Сондай-ақ мердігерлер компаниясында мамандар жетіспейді. Қазіргі таңда жергілікті әкімдікпен бірлесіп жөндеу жұмыстарын мамандарын жетіспеушілігімен басқа да қажет шараларды жүргізудеміз. Бүгінде аймағымыздағы 38 көмір сақтау тарату қоймаларына 745 тонна, әлеуметтік мекемелерге 70% тонна көмір жеткізілді. Алайда Сарандағы 24-ші жылыту қазандығы жөнделмеген, қабырғасы құлап жатыр. Бұл жылыту қазандығынан жылу таратуда былтыр да мәселе туындаған. Сондай-ақ облыстағы кейбір медицина білім ошақтарында көмір әлі күнге толық жеткізілмеген. Әкімдіктер мен сала басшылары барлық жылыту нысандарының жылу маусымына дайындығын жеделдету қажет және де 20-ші қыркүйекке дейін барлық жылыту қазандықтары жылу маусымына дайын болуы тиіс. Сонымен қатар қазанның бірінен әлеуметтік нысандар мен тұрғындарға жылу беруді бастау керек. Облыс әкімі Жаңарқа ауданы мен Жезқазған Саран қалаларының әкімдеріне және сала басшыларына жылу маусымының дайындығының нашарлығына ескерту жариялады. Сидя в кабинете, не надо эти цифры мне показывать, рисовать. Кабинетте отырып алып, маған сандарды көрсетпеңіздер. Мен барып көрмесем, Жаңарқаның көмір қоймаларында әлі көмір болмаушы еді. Мобильді топ ұйымдастырыңыздар, өңірлерге барып, жылу маусымына дайындықты тексеріңіздер. Белгіленген мерзімде бәрі де дайын болсын.
Соңғы 8 айда өңірде 22 миллион тонна көмір өндірілген. Республикада коммуналдық тұрмыстық мекемелерге 14 миллион тонна көмір жіберілді. Аймағымызда барлық қала аудандар кесте бойынша кезегімен көмір алып жатыр. Былтырғыдай дау туындамас үшін биыл көмір тасу ерте басталды. Қазіргі таңда өзге облыстарға да жөнелтілуде. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарсақбай кентінде алғашқы қазақстандық мыстың балқытылуының 90 жылдығы тойланды. Алғаш рет бағалы металл бұл аймақта 1928 жылы табылған екен. Осыған орай аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы металлургтер қауымын мерекемен құттықтады. Қарсақбай кенті Қазақстан бойынша алғашқы мыс балқыту орны болып есептеледі. Осыдан 90 жыл бұрын осы аймақта алғашқы мыс балқымасы пайда болған еді. Мұнда химиялық құрамы ерекше болып келетін жезқазғандық мыс рудасын өңдеудің жаңа технологиялары игерілген. Уақыт өте келе ол технология Оралдағы және Балқаштағы зауыттарды жобалау кезінде қолданылды. Бүгінде тарихы кеңге жайылған елді мекеннің мерейтойы аталып өтілді. Мерекелік шараға арнайы қатысқан аймақ басшысы Ерлан Қошанов барлық кеншілер халқын айтулы күнмен құттықтады. Осыдан 90 жыл бұрын Қарсақбайда, Қазақстанда үлкен тарихи оқиға болды. Алғашқы мыс балқымасы алынды, ол осы Қарсақбайдан басталды. Енді оқиғаларды айтатын болсақ, негізгі оқиға Қарсақбайдың арқасында жезқазған пайда болды. Қарсақбайдың арқасында Сәтбаев бой көтерді. Ұлы тау қайта түледі. Индустрия алабы қазақ мыс ашылды. Осылайша алақандай Қарсақбай ел өндірісінің бүкіл тамырына қан жүгіртті. Қарсақбай мысы кеңес одағы кезінде де үздіктердің қатарында болған. Бұл жерде шығарылатын мыс жоғары сапасымен көзге түседі. Ардагер Нығмет Ілиясов мыс зауытына 1954 жылы мыс балқытушы болып тұрған. Айтуынша ол енді ғана жұмыс істей бастағанда зауыттың өнімділігі жылына 5000 тоннаны құраған. Ал қария зейнеткерлікке кетерде ол көрсеткіш бірнеше есеге өскен көрінеді. Бүгінде зейнеткер осындай тарихи кәсіпорынды дамытуға үлес қосқан үшін мақтанады. Қарсақбай өзінің бастапқы өнімі 5000 тонны қарамыстан 36 тоннаға дейін жетесе артық шығарды. Қарсақбайдың мыстары Одаққа, Москваға, Оралға сонда барып жөнделіп, тазамыз шығарады Қарсақбайдың мысына. Қарсақбайдың да талай адамдар қызмет істеді. Салтанатты шара барысында Қарағанды облысының әкімі қызметкерлерді және ардагерлерді алғыс хаттармен марапаттады. Ал Қазақмыс корпорациясының өкілдері мереке иелеріне автокөліктің кілттерін табыстады. Аймақ басшысы мен қонақтар Қаныш Сәтбаевтың үй мұражайына да барып қайтты. Бұл үйде ғалым тек отбасымен ғана тұрған жоқ. Бұл жерде ол Қазақстандағы алғашқы геологиялық барлау офисін құрған болатын. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бұқар Жырау Қалқаманұлының 350 жылдығына арналған республикалық жыр мүшәйрасының жеңімпаздары анықталды. Байқауға бүкіл облыстан 50-ге тарта жұмыс келіп түскен, солардың ішінен 17 ақынның туындысы іріктеліп, жүлдегерлер марапатқа ие болды. Алдымен шараға жиналғандар Бұқар Баба ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Рухани тағылымы мол байқауға елімізге танымал ақындар жиналған. Сонымен қатар барлығы үміткерлер мен қазылар алқасы ескерткіш суретке де түсті. Арнайы оңтүстік Астанадан келген ақын Есенғали Әбдіжаппарұлы мұндай сайыстар арқа жерінде жиі өтуін қалайтын жеткізді. Бұқар Жырау Қалқаманұлының қазақ әдебиетінде, қазақ мәдениетінде, қазақ өркениетінде алатын орны ерекше. Осындай шаралардың қасиетті Қарағанды жерінде жүйеткенін мен қалар едім. Және мынау көштің, ұлы көштің баратын жері алыс, шығатын жері биік болуына мен әрқашан тілектеспін. Сендей жүріммен қойтарып бетін жоңғардың, қазақтың жолын оңғардың, қолында қара домбыра, азаттық туын қолға алдың, әз тәукенің тұсында қыран қыстай қоңдандың.
жыр байгесіне 16 мен 35 жас аралығындағы үміткерлердің жыраулық поэзия үлгісіне жазылған шығармалары қабылданған. Қатысушылар тарапынан бұқар жырауға арналған өлеңдермен қатар елордамыз Астананың 20 жылдығы және қоғамдық әлеуметтік мәселелерді толғаған туындылар ұсынылды. Байқауға бүкіл облыстан 50 қолжазба келіп түскен. Солардың ішінен 17 ақынның туындысы іріктеліп алынды. Жас ақындарды қолдап, аға буынды тағы бір мәрте ұлықтауға арналған шараға мектеп оқушылары да қатысты. Ал бас жүлдені қанжығасына байлаған ақын Мирас Асан үшін бұл жүлденің орны бөлек. Мұндай байқаулар қалам тербеуге үлкен сабақ деп есептейді. Жүлде қоры 500 мың теңге. Өзінің 350 жылдық мерейтойы қарсаңында өтіп жатқан үлкен республикалық 20 шайрасына ең бірінші мен қатысушы ретінде осы сахнада өлең оқығаныма өзімді бақытты санаймын. Себебі бұл тарихи сәт деп ойлаймын. Себебі менің бабам Абылайдың қасында кеңес құрған Бұхардың үлкен шайрасында мен сөз столымның өзі бұл менің ата-бабаның аманаты, бұл перзенттің парызы деп есептеймін. Сахнада үлкен ақындардың алдында өлең оқыған кезде өзіңнің кем кетігіңді байқап тұрасың. Десе де бүгінгі жүлдеге лайық деп жатқан осы ең алдымен жұртшылыққа рахмет айтамын. Сондай ақ жыр додасына қатысқан барлық жүлдегерлер дипломдармен, алғыс хаттармен және ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Аталмыш байқауды Қарағанды облыс әкімдігінің қолдауымен облыстық тілдерді дамыту жөніндегі басқармасы ұйымдастырды. Әжірқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Павлодар облысындағы Мұса Шорманұлының 200 жылдық мерейтойына еліміздің әр түкпірінен және шетелден қонақтар жиналды. Шара аясында Баянауыл ауданы Тиіндік ауылында Мұса Шорманұлына салынған кесене салтанатты түрде ашылып, келген қонақтарға арнайы тігілген киіз үйлерде ас берілді. Мерейтойда ат жарыс пен қазақ күресінен спортшылар сайысып, жеңімпаздар бағалы сыйлықтар иеленді. Мерекелік шара Мұса Шорманұлының кесенесінің ашылуымен басталды. Бұл қорымда Мұса Мырзаның жұбайы, анасы, жалпы Шорман әулеті жерленген. Кесененің биіктігі 9 метр. Бұл қорым қайраткердің туған жері Теңдік ауылында орналасқан. Мазар Маңғыстаудың ұлы тасынан салынған. Мерейтой аясында қорымның айналасы қоршалып, кіреберісіне үлкен қақпа жасалған. Сондай-ақ бұл жерде жеке тас тұғырлар орнатылып, онда Мұса Мырза жайында айтқан тарихи тұлғалардың сөздері жазылған. Тарихымызда ойып тұрып, орын алатын осындай тұлғаларын бірі Мұса Шорманов. Біз бүгін Мұса бабамыздың рухына құрмет көрсетіп, оның есімін мәңгі ұлықтау үшін келешек ұрпаққа аманат еді мақсатында Мұса Шорманов кесенесін салтанатты ашылуына жиналып отырмыз. Жиынға парламент депутаттары, ғалымдар, Мұса Мырзаның және ағартушының жақсылығын көрген жандардың ұрпақтары Ресейден, Қытайдан жиналды. Мұса Мырза 15 жылдай Баянауыл сыртқы дуанының аға сұлтаны болған кезінде елге ерекше еңбек сіңірді. Жергілікті халық Шорманның Мұсасының ағартушы, әділқазы, этнограф, дипломаттық қасиеттерін жыр қылып айтады. Заманында орта жүздің шамшырағы атанған тұлғаның еңбегін және кесенесінің салу үлгісін мерейтойды ұйымдастырушы Павлодар педагогикалық университетінің ректоры Алтынбек Нұқылы баяндап берді. Бұл сұлтан болғандықтан ол кісінің кесенесінің төбесіне сәлдегі ұқсас үлкен бас киімі сұлтанның бас киімі болды. Сол жерде тек қана 8 мүрде жатты деп ойладық. Міне қарап отырсақ археологтардың арқасында біз 26 адамның жатқандығын анықтадық. 26 адамның аруақтың алдындағы үлкен парыз өте іс болды. Мұса Мырза болашақты заман ағымын аңдап, омбыда Баянауылда салдырған мектеп медреселерінен талай шәкірттер тәрбиеленген. Кішкентай ғана Баянауылдан Мәшһүр Үсіп Көпеев, Қаныш Сәтбаев, Әлкей Марғұлан сияқты оқыған ғалым қайраткерлердің көптеп шығуына бірден бір себепкер болған. Атақты алаш қайраткерінің бірі Қошке Кемеңгерұлының әкесі Кемеңгерді омбыдағы писарлар мектебіне оқуға түсіріп, сол қаладағы өзі құрған Қаржас ауылына басшы қылып тағайындаған. Енді Қошке атамыздың баласы ғалым Қайырбек Кемеңгер Мұса Шорманұлының тойына арнайы келіп, қайраткердің атасына елге жасаған жақсылығын айтып өтті. Мұса Мырзаның енді шапағаты,
бүкіл жалғыз баянға ғана емес, жаңа Мәшекеңнің сөзін, Ахан серінің Біржан салдың барлығының сөздерін оқып жатырмыз ғой. Бүкіл осы орта жүздің қазағына, арқа еліне шапағаты тиген адам, соның ішінде Мұсаның мына шапағаты мына омбы жеріндегі қазақтарға да, омбы жерінде де омбының қазақтары Мұса мырзаны өте қастерлейді. Бабамыздың 2 жылдық мерейтойы аясында Аламан бәйге, Тоқ бәйге, жорға жарысты, елімізге белгілі жүйріктер жарысты. Сондай-ақ 66 және 90 келі салмақта қазақ күресінен балуандар сайысты. Жеңімпаздарға автокөлік, ақшалай және бағалы сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағанды циркінде ресейліктер «Великий русский цирк» атты жаңа бағдарлама ұсынбақшы. Алда олатын қойылым туралы белгілі ан үйретуші әрі цирк жетекшісі Мстислав Запашный айтып берді. Шоу бағдарлама қарағандылық көрермендерді баурап алмақ, онда Ресейдің танымал әртістер өнер көрсетпекші Мстислав Запашный жетекшілік еткен «Великий русский цирк» жаңа бағдарламасын арқа жеріне арнай алып келіпті. Әртістің сөзінше бағдарламаны дайындауға бірнеше жыл уақыттар кеткен. Белгілі ан үйретуші енді Кеншілер астанасының тұрғындарын бір ай бойы таңғалдыруға дайын. Которая привез сюда, называется «Великий русский цирк». Алып келген бағдарламам «Великий русский цирк» деп аталады. Әр нөмір жеке дара орындалады, және де әр нөмірдің өз ерекше тұстары болады. Оның ішінде қауіпті трюктар да бар. Бұл бағдарламаны 2-3 жыл бойы дайындадым. Цирк өнеріндегі бірегей жанрларды жинадым. Біздің спектакльдің ұзақтығы 2 сағат 20 минут болады. Сондай-ақ шахар тұрғындары мен қонақтары әкесі мен ұлының өнерін алғаш тамашалайтын болады. Манежге Мстислав Запашный мен бірге ұлы Ярослав шығады. Жас жігі 4 нөмірге қатысады. Оның ішінде жолбарыс пен өнер көрсету де бар. Работа, конечно, страшная. Жұмыс әрине қиын, әрі қорқынышты. Бірақ өзіміз таңдап алған мамандық болғаннан кейін соған көнуге тура келеді. Себебі кез келген жұмыстың қызығы мен шыжығы қатар жүреді емес пе? Жолбарыстардан бөлек көрермен сирек кездесетін жылқы тұқымдарын, иттерді және аюлардың өнерін көре алады. Сонымен қатар көпшілік назарына акробатикалық трюктер, әуе гимнастары мен сайқымазақтардың нөмірлері ұсынылады. Ажал дөңгелегі қойылымда ерекше көңіл бөлінбекші, себебі сақтандыру шараларынсыз жүзеге асырылатын болады. Аталған шоу бағдарлама қыркүйектің 22-сінен бастап қазанның 21-іне дейін жалғасады. Билеттерді цирк кассаларына немесе төменде көрсетілген нөмірлерге қоңырау шалу арқылы сатып алуларыңызға болады. Әжірқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық кәсіпқой боксшы Геннадий Головкин мансабындағы алғашқы жеңілісіне ұшырады. Лас-Вегаста өткен бокс кешінде мексикалық Сауль Альвареспен кездескен жерлесіміз 12 раундтық жекпе-жекте төрешілердің шешімімен қарсыласына есе жіберді. Отандасымыз WBC, WBA супер және IBO тұжырымдары бойынша чемпиондық белдіктерінен де айырылды. Геннадий Головкин мен Сауль Альварес арасындағы қарымта кездесудің нәтижесі спорт қоғамдастығында да жанкерлер арасында да дау тудырды. Бұқара халық пен спортшылар және де атақты боксшылар төрешілер шығарған шешімге қарсы екендіктерін жеткізді. Олардың айтуынша бұл бәсекеде қазақстандық спортшы басымдылық танытқан. Алайда кездесудің нәтижелері ресми түрде бекітіліп қойды. Ал өз сұхбатында отандасымыз Геннадий Головкин мексикалық спортшыны жеңісімен құттықтады. Хотелось бы поздравить Канело в первую очередь. Бүгінгі кездесу өте тартысты өтті. Қарсыласымды жеңісімен құттықтаймын. Ол бүгін үйіне чемпион болып қайтты. Спорттан қол үзбеймін. Мен Сауль Альвареспен шаршы алаңда үшінші рет жұдырық түйістіргім келеді. Бұл мәселе алдағы уақытта талқыланатын болады.
Еске салайық, Головкин мен Альварес арасындағы алғашқы кездесу өткен жылдың 16-шы қыркүйегінде дәл осы Лас-Вегас қаласында өтіп, тең есеппен аяқталған еді. Қос боксшы арасындағы қарымта кездесу негізінен 5-ші мамырға бекітілген болатын. Бірақ та Альварес 2 мәрте допингке қарсы сынақтан сүрініп, бокс кеші кейінге шегерілді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші қарағанда телеарнасы. Ардақтаған апта басы дүйсенбі күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 4606 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегі де жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.